Сәлем достар, біз бүгін өте дәмді әрі өте жұмсақ болып шығатын меренговый рулет дайындаймыз. Ең алдымен жұмыртқаның ақуызына сахарный пудра қосамыз. Оның үстіне лимонная кислота және тұз саламыз. Оның үстіне ванилин қосамыз. Миксермен жақсылап араластырамыз. Бізде осындай қою масса шығуы қажет. Венчикті көтерген кезде мүлдем ақпауы қажет. Ыдысымызға міндетті түрде пергаментный бумаганы төсеп, тегістеп жағып шығамыз. 150 градуста қызып тұрған пеште 40-50 минут пісіріп аламыз. Бізде осындай болып шығуы қажет. Кремін дайындаймыз. Ең алдымен ыдысымызға творожный сырды салып, оның үстіне сахарный пудра саламыз. Миксермен біркелкі болғанға дейін жақсылап миксерлейміз. Осындай біркелкі масса шығуы тиіс. Енді оның үстіне сливкиді құйып, миксермен жақсылап араластырамыз. Крем дайын болды, енді оны рулетке жағып шығамыз. Кремді тегістеп жағып шығамыз. Рулеттің ортасына кез келген жемісті қойсаңыздар да болады. Кремді жағып біткен соң рулет қылып ораймыз. Меренговый рулетіміз дайын. Өте жұмсақ, нәзік болып шықты. Жасап көріңіздер.